жаштарға ғана емес, улы муындардың сүйменчілігіне айланған. Елге жұғымды түбелік турлардың авторы. Суперинфо кезінен таңдаусы бойынша заманымыздың суперіртшісі намының әйесі Бекбобиев. Туылған күнін отырлай 25 жыл сахнада деген жеке концертін бері өлеттен болбастан, Делбири Матту сынақтың көптен бері атсалышып келе жатқан жеңіючілердің ұсымдарын жариялады. Барыңыздарға рахмат. Мына ошол таланттардың ең мықтысын таңдап алу кезегі келіп, 3 күн бойы созылған концертке біз 24 сентябрьда көбі болдық. Бұл кеше Бек Мырза үшін қош майрам болып, өздік майрамы туған күнін де белгіледі. 45 жасқа толған ойыншы жаңа атқарушы сахнаға рояльда ойнап шыға келді. Алайми алпарчулык кызматты сөзгө чечен, такылдаган Нурзат Токтосунова, Кудул Рысбек Жантөрөев, жана Манас Алыкуловтар аркалашты. Алар Гүлнур Сатылганова, Курал Чокоев, Асел Турдалиева, Алихан Айчурук Иманалиева жана башка ырчыларды сахнага чакырып, кезеги менен ырдатып турушту. Ошондой эле Музарт тобунун Казакстандан бери келип, күтүүсүз сахнага чыгышы эл үчүн сюрприз болду. Анткени алардын Бекбобиевдин чыгармачылык кечесине келүүсү боюнча алдын ала маалымдалган эмес эле. Енді жалғыз Қырғызстанда емес, Қазақстанда да биік бағалайды өнерін, әндерін. Енді біз Бекбобиевті танығанымызға қателеспесек 5 жылдың көлемі болды. Мейрамбек оған дейін 10 жыл бұрын білет, Алтынбек Қоразбаев көкеміз бірнеше жыл бұрын білет. Ендіше Бекбобиев ағамызды сол шығармашылық кешімен шын жүректен құттықтап, бүгінгі бәйгемен, байқауымен шын жүректен құттықтап келіп қалдық. Тамшылар деген осы қырғыз елінде де кеңінен таныс бір арын бар. Соны біз бәріміз елге барып, біз қазақшаға аударып, сол жақта айтқанбыз. Енді ол жақта да қазір біздің тыңдармандарымыз әбден естіген, білет, танысын. Сондықтан Бекбобиев жалғыз қырғыздың ғана композиторы емес, бүкіл қазақ еліне де кеңінен танылған жақсы әндері бар композиторлардың қатарында. Құдай осыны ұзағынан қылсын. Жылдан жылға, 5 жыл болсын, 10 жыл болсын, осындай мерекесі болып тұрса, біз ешқандай бұл кісінің кешінен қалмауға отырсамыз. Өйткені біз ол кісіні жақсы көреміз. Айта кетсек, Делбирим аталышындағы сынаққа республиканың барлық аймақтарынан келген 90-ға жақын қатысушы, ырчы, обончу Бекбобиевтің репертуарындағы ырларды атқарышып, Калстар тобунун сынынан өтүшкөн. Жыйынтыгында финалға 16 ырчы тандалып алынган. Ошентип жеңүүчүлөрү аныкталып, баш байгени казак ырчысы Нурбалат Абдуллин жана Доолбас тобу багындырды. Ошондой эле бул сынактын финалына чыккан катышуучулардын таланты 12 сентябрдан 23 сентябрга чейин Суперкейчи порталынын колдонуучуларынын сынына коюлган. Жыйынтыгында эң көп добуш алган Доолбас тобуна уюштуруучулар тарабынан дайырдалган арда грамота жана акчалай сыйлыкты Суперкейчи порталынын директору Бактыгүл Сокушова тапшырды. Суперкейчи порталында 16 катышуучунун тизмеси коюлуп, добуш берүү жүргөн. Жыйынтыгында Суперкейчи порталында Сурам жылоодо эң көп добуш алган Доолбас тобу болду. Молчалар!
эми үчөөбүздөн бул жакта эле аранжировщик музыканттар, анан досторубуз чогулуп алып өзүбүздүн оюбуз бар болчу, ушундай топ бир топ түзсөк деген. Анан Бекбайкенин ушул сынагын угуп калып, анан үчөөбүз ошол Асел дегенди тандап алдык, бизге жакты аябай ошолор. Анан чогулуп ырды жаздырып келип катыштык, сынакка катышып сонун жакшы кабыл алышты. Калыстар тобуна ыраазычылык билдиребиз. Анан жана ошондой эле Суперинфо, Суперкежи сайтына дагы ошол көрөрмандарга баарысына ыраазычылык билдиребиз. Бекбай экебизге. Қазақстаннан, Алматы қаласынан келдім. Енді бұл жерде Бек Борбиев ағамыздың «Моншақ көз жасы» деген, енді біздің қазақша «Моншақ жас» дейді. «Моншақ жас» әнін айттым. Екінші «Сағынғанда» деген әнін айттым. Енді жалпы бұл қырғыз еліне бірінші рет келуім. Міне, маған вообще ұнады өзіме қырғыз еліне. Жаңа қырғыз қазақ бір туған деп айтып жатады ғой. Сондықтан да қазақ өзімнің қазағымнан ешқандай айырмашылық жоқ. Сондықтан да осындай 3-4 күн осы жақта болсам да қырғыз еліне бауыр басып қалған жағдайым бар. Сөзіменен обоно төп келген Бек Борбиевтің ырларын қары жашы дебей созылон тордап атқарып жүргенін ұғып клиптерін көріп жүребіз. Мындай атқарушылардың қатарында 7 жаштағы Айдар да бар. Ал Бек Мырзаның сахна деген ырын ырдап жағымды үніменен көрермандардың сүйменшілігіне ие бола алды. Жетти. Бек Борбиев байкенин кайсы ырындардайсың? Сахна. Кантип ырдап калдың сен ал ырды? 4 жашымдан бери жаттагам. Эмнеге жаттадың? Рычо алайын деп жаттадым. Баягы рекламадан укканбыз да, 16 жаштан 60 жашка деп уккан эмес, баягы ырларын ырдаганга деп укканбыз. Анан алып келсек Бек байке жактырып, өзү жактырып калып, конок катары ырдап кеткиле деп өзү неме кылды да. Санжар Бердибековдун концерти бар го, ошону дискинен көрүп эле күндө көрүп эле ошондон эле 4 жашынан эме жаттап алды. Андан кийин өзү 5 жаш уже жаттап 1 жыл эме кылды. Жүргөндөн кийин эле анан атасы менен 6 жашында тойлорго чыгып ырдап жүрдү. Анан 7 жашынан кийин анан биздин Бишкектин музыкальный школа Абдыраевага тапшырып өзүнүн күчү менен экзаменден өтүп кеттик. Шаңға бүлінгін концертте Бек Борбиев жүректен шыққан ырларын атқарып, көрермандарға ыр майрам тартуылады. Елдің құлағына сіңген «Балдыз», «Делбирим», «Жубайыма», «Олыңмаға ұқшығын», «Оқуучылық қайығым» жана башқа ескі қайрықтарды аккордеон менен гитараның қоштоосунда Алтынбек Алымов менен біргелікті атқарып та берішті. Бұл күнім бұл өмірім сені менен қо
ырысым ырысқанда сені менен ғо, сені менен ғо дегенде қайра күн ашыла бастайды. Күлкісі балдарымды сені менен ғо, бақытылы көздерменде, бақытылы көздерменде сені менен ғо. Шонырлардын авторы Шыңгүрүндү Бекборбиев бул күнү ырдап гана тим болбостон куудулданып көрмандар менен тамашалашып да жатты. Делбирим деген мен эң туңгуч урмарда Шонырдайы сиздер менен. Аяй деген жерлерин урматтуу кыз келиндер сиздер айтып бересиздер. Бардыгыңыздар залда отургандар. Эркектер чыдап унчукпай турабыз. Сүйлөштүк э баарыбызда. Шамал шамал, бузба чачымды, мен сабакка барам, жазып тартымды, балким өзү сезер,
Залдын 100% толуктаган ыр сүйүүчүлөр жүрөктүн түпкүрүнөн орун алган ырларды чогурдашып, тура калып дүркүрөтө кол чаап, кош топтогу турушту. Чогурдайбыз. Алдыс балдыз, неге жалгыз? Ойбайсың, сен күн алыс, тандап тергин, белес терди, сага жез. Мен сенден корпоймун, сен анти кабакты түйбөгү. Билемин байлык бар, бардыгын сен алып көнгөнсүң. А бул кызга тийбегин, бул кызга тийбегин. Анткени ал менин сүйгөнүм. Дүрдүм дүрдүрдүм, болду кендей жүрдүм. Жигити бар кенде, эми сен билип жүрдүм. Дүрдүм дүрдүрдүм, эй дүрдүм. Сенсиңби кандай салам, ола ола таңдың бір жүрім ама. Қатшан келдің аңын босо дүктің сені, сағыны чүрді күчір санам. Жолғалы гүлім жолғалы, жолдырашып жолға чудай деп құралы. Табиқаттың жұппар гүлім бірге тұтты, жолғалы гүлім жолғалы. Айта кетсек, сынактын максаты маданияттын ажырагыс бөлүгү, руханий байлыктардын бири болгон ырчылык өнөрдү өөрчүтүү, жаңдан чыгып келе жаткан жаш өнөрпоздорго колдоо көрсөтүү болуп эсептелет. Мына ушундай өнөр ээлеринин концерти менен коштолгон кече 3 сааттан ашуун убакытка созулуп, сахнанын көшүгөсүн Бекбор Биев, Алишер Тоотаев, Алтынбек Алымов сахна аттуу чыгарма менен жабышты. Сахнада, ты ловил руки сахнада.